Шушы концерты программаға бергенде ол әйтпейдіңің сәдәбін келгенін. 11-ші елді біз бұл концертіне салды, мен деген концертлар болмады. 11-ші елді мен Найла Харамның ұнда Сабантой өзіға шақырған едім. Ол уақытта келенмәді, ол Пушкинға кеткен еді. Мәлі қарманды қаны шолай тұра келді, бүген кекені бұл кәдәрі біздің яратқан жерчіміз Найла Харамның бұл кәдәрі тұқырды. Ихлас көңілінде ғаны. Ихлас көңілі қазір ғаны, біз бәқаба өзі тәбіріктеміз, қазір мен сіздің қаршығызды ашында рахмат қазан ұқы берем. Гүлдеріңізді ғалдың қойабысын күтірінді. Қадірлі Найла ханым. Шоқ барайын мұсылманларының қам шақсан өз есімінен туған күніңіз білен қатылайбыз. Әлхамдулиллах, сіздің туған күніңіз қыш, кеш, күвәт, сәлемәт, сәлетіңіз абыройыңыз ең бейік дәреже шағына тұры келді. Татар халқымыздың рухын, мәдәниетін, тілін, дейін, ғұрып адамдарын сақлап қалуды педагогтар қадашымыз жәмғиятымыз сізді тани біле. Güzel dinimizge susakan kalkımız sizge üzülün çiksiz rahmetlerim bildiri. Şen Tatar kızı Ruhan Reşim. Dinlerimizde şefkat periştesi sizde bir paşanda taşlamasın. Bilgen Fatih olan periştelerek olup yakınlarına yap yerişsinler. Allah Rabbimiz gelecekte de tanışlık nasip idi. Milletimiz, dinimiz, hem ilimiz için faydalı hizmetler yitirge kış güven Хам сәлемет Раббымыз Аллах насип етсін. Яшау дәртәніңіз ұзын, жұмыр жазылсын. Сізге хақ тағаладан бітмес рахмет, шексіз бәрекет, өзінің ризалы ешеттірған ізі қамыр етіп, дүния сағатыны сұрап, ізгі дұғады қолалбыз. Песня «Монара» мы хотим исполнить в честь этого события. Первая мечеть, которая была открыта в Московской области. Так, давайте микрофон. «Монара». Микрофон был виден, чтобы было видно экран.
Азер, зини, ксеварса, зини, удача первый. Ансамбль Медина, зини, Зульфия Халилова, Альфия Юсупова, Нурия Мухамеджанова, Танаш Булагас, зини, мишин, зини, удача первый, зини, лавы. 25 имен пророков. Двигайтесь. Казлар, сидя, только что. На земле со времен Мухаммада эти слова.
городе Щелкове, но не только дети, потому что я очень рада сейчас пригласить на сцену мою замечательную коллегу, подругу, поэтессу Альфию Шамсутдинову. Она живет здесь, в городе Щелкове. Давайте аплодисменты ее встретим. Потому что она пишет замечательные стихи. Совсем недавно в городе Казани презентовала свою книгу стихов. Сейчас Альфия прочтет свои стихи. Қайырлы кеш, бағыңызға. Бірінші шығарам туған негізде қонақ талай отырам. Екіден ояндым ертен, қияш нұрлары балқи, інімде ме, тішімде ме? Бәдеш аш исі аңқи, тыпырчынып құйды ерек, мен туған негізімде, аяқ ұшларына басып, әнием керейді. Чаршап читінгіне ашып, Күзәтәм әнеймні, әкірін кіне нидір кеде, күрме әлі ол мені. Хисләрімді тұя алмай, әне, мен тұрдым деймін. Ялмая, сиене бәне, тұйғансын, әшісін. Тастымалын янға қойып, құшықты неймақтаға. Яратып барқамнан сиде, сағындым сине балам. Балам деген тылсымлы сөз, наслап ерәп түрімні. Әлінен енді тақлы бір хис білелі көңілімні. Ана сөзір, ана назы, ең зүр күләп дүнияда. Әне деген қадірлі сөз, әйткен сайын яңара. Рахмет. Бүгін 1 апрель шаяру күніде, біресіне шаяқты балыға бұл дәлі бәрәңгі деген шығыр. Мен бақчаға барған едім. Бәрәңгім не алырға, кізгі яқта, барысында бір тәртіпке салырға. Келіп кірсен барчама, бәрәңгім не алғанлар. Чегіндірін, кешірін де барысында чистартқанлар. Нешлеп бұла, бардың тұзлар мен қолқыз базарына. Беш көпчік бәрәңге алдым, кешірін қолманына. Егер байтыр, суған білін, қыздырдым бәрәңгіні. Әйді парчы, ашық дейіп, Чакырдым хәләлімні. Матты-матты хәләлім сыпыртта бәрәңгіні. Икінші елба күбірәк чәчәрбіз бәрәңгіні. Бақчадағы хәләліні мен әйтмәдім хәләліме. Ең мүхиме ризығы біз болсын дейм хәләлгіні. Міне шындай хәл дұслары, бақчаға барған едім. Иншаллах бәрәңгі біз зәкәттен кетсін дейдім. Рәхмәт Зульфию Халилову, она исполнит песню «Казахский вальс». Встречайте! Я шла, я шла.
участница танцевального коллектива города Щелково исполнит для вас татарский танец. Thank you.
Эту песню вы можете послушать на диске, который продается там на вахте, и выучить кармазану и спеть вместе со всем Челковским районом Анабиса. Потому что надо иметь свои хорошие песни к нашим мусульманским праздникам. Ну а сейчас песня, которую мы Мунаджан, которую мы тоже исполняем во всех странах. Альхамдулилля, нам тоже понятно это слово. Альхамдулилля, Аллаху шукр. Хвала Всевышнему. Thank you.